Армысыз ағайын, қайырлы кеш қымбатты көрермен. Ашық әңгіменің бүгінгі қонағы журналист, Атырау телеарнасының директоры, филология ғылымының кандидаты Әуесбайдың Қанаты. Студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы кеш. Қош көрдік, Надежда ханым. Осы ашық әңгіме бағдарламасына келіп, сұхбат беріп жатқаныма мен өте қуаныштымын. Сізді көрермен ең бірінші тележурналист ретінде жақсы таниды. Қазір басшылыққа келіп жатырсыз. Қызметіңіз құтты болсын дейміз. Рахмет. Жалпы сіздің ойыңызша телевизияның болашағы қандай? Телевизияның болашағы өте зор деп айта аламын. Қазір енді қай кезде де енді түрлі әңгіме болады ғой. Кезінде мысалы кинотеатр шыққан кезде, телевизия шыққан кезде кинотеатрға ешкім бармайды деген сияқты әңгімелер болған. Бірақ өзі уақыт бұның жалған екенін көрсетті. Қазір қоғам бұқара кинотеатрға қандай баратыны сияқты телевизияны да көреді. Енді мына интернеттің шығуына байланысты телевизияның күні қараң, телевизия ертең құрдымға кетеді деген сәуегей ойлар көп айтылып жүр. Бірақ адамның мына диванға жантайып отырып, кешке қарай теледидарды қарау әдеті жойылмайынша, бұл теледидарда өмір бойы бола береді деген менің сенімім зор. Бұл көзқарасқа өзім 100% құлай сенемін. Өйткені интернетті мынандай кішкентай планшеттен, кішкентай смартфоннан немесе интернетті компьютерден қарау үшін оған бой түзеп, бойың тіктеп отыру керек қой. Арнайы парақшаларды ашу керек, оның жаңағы интернет сайттардың аттарын жазу керек сияқты, деген сияқты. Ал теледидар күнделікті адамның мына диванға жантайып, немесе жердегі көрпе жастыққа жантайып отырып, пультті қосып, түрлі телеарналарды қосу әдетімен түсіндіріледі. Яғни осы әдет жалпы адамзатқа тән әдет жойылмайынша, бұл теледидар қашанда бола береді, бола бергенде. Бірақ оның осы жерде форматы туралы әңгіме қозғау керек. Өйткені форматтар өзгеріп жатыр, өзіңіз білесіз. Соңғы 20 жылдың көлемінде салалық телеарналардың болашағы зор екенін көріп отырмыз. Елімізде де осы тенденция қазір айқын көрініс тауып отыр. Егер бұл тенденция сонау Америкада 80-ші жылдардың басына, енді телевизияның жалпы бастауы бұл Америка десек, Американың өзінде мысалы 80-ші жылдарда басталған осы тенденция біздің елімізге де келіп жетті. Салалық телеарналар қазір енді мен айтпай өзіңіз білесіз, ең алғашқылардың бірі болып Балапан телеарнасы ашылды, Қазспорт телеарнасы ашылды, сосын ойын-сауық бағытындағы Музон деген сияқты, Хит ТВ деген сияқты телеарналар жалпы ашылып жатыр. Енді осы бағыт қазір ерекше дамып, адамның талғамына орай, адамның әуестіктеріне қарай ойысады деген сенімім зор. Бұл мысалы сән әлемі болуы мүмкін. Бұл мысалы кезіндегі қазақ киноларының басын қосқан бір телеарна болуы мүмкін. Немесе тіпті кеше қарап отырмын, енді Тұран ТВ деген, оның аналогы National Geographic бар ғой, Тұран ТВ деген телеарна ашылған екен. Еліміздің сай саласы бар, Алтай арқа арасы, Атырау атырабына дейінгі Жетісу мен арқа жеріндегі барлық қандай көркем табиғат жерлері бар, сондай жұмақты мекендері бар, солардың барлығын камераның арқауына айналдырған екен. Қандай тамаша. Әр телеарнаның демек өзінің көрермені бар, өзінің аудиториясы бар. Осы тұрғыдан алғанда телеарна жағы болашағы күңгірт пе, болашағы қалай деп дәл қазір айту ол қисынсыз деп ойлаймын. Телеарнаның бұл форматының өзгеруі, яғни адамның әуестіктеріне қарай ойысуын мен осы телеарнаның болашағымен түсіндірген болар едім. Қазақ журналистикасының деңгейі қауқары қандай? Қазақ тележурналистикасы болсын, жалпы баспасөзі болсын, қауқары қазір мына қазақ тілінің, мемлекеттік тіліміздің дамуымен бірге көгеріп келеді, тасы өрге домалап десем артық айтқандай емес. Бұл арасында да байқалып отыр. Бұл біздің күнделікті өмірімізде мына ана тіліміздің тұрмысқа болсын, тұрмыста болсын, жалпы мына
кеңседе болсын кеңінен еніп жатқанынан көрініс табуға болады. Енді қазір өзім тұрып жатқан мысалы Атырау телеарнасында айтатын болсақ, бізде мысалы 100% мына мемлекеттің ақпараттық саясатын орындап отырмыз деп айта аламын. Бізде енді 98% бағдарламалар, телехабарлар тек мемлекеттік тілде дайындалады. Басқа тілде тек қана мына кешкі қорытынды жаңалықтан береміз. Оның өзінде де мынау мемлекеттік тапсырыс аясында да кешкі тек қана қорытынды жаңалық қана осы өзге тілде беріледі жалпы. Ал басқа мына тұрмыста болсын, күнделікті мына кеңседе болсын, қазақ тілінің өресі кеңейіп келеді. Бұл айқын байқалады. Астанада жүрсек те, еліміздің қай тұсына барсақ, осы тенденцияны байқаймын. Бұл ішкі миграцияның себептерімен түсіндіріледі. Ауылдағы ағайынның қалаға көшіп келуімен, немесе сырттағы мына 5 миллионнан артық қандастарымыздың осы елге келіп жатқан ұлы көшімен де түсіндіріледі. Қазір енді солтүстік өңірлеріміздің өзі, мысалы шеттегі қандастарымыз көшіп келіп жатыр. Сондықтан да менің болжамым, менің ойым түбінде осы қазақ тілінің, ана тіліміздің, мемлекеттік тіліміздің өрісінің кеңеюімен байланысты. Мына тележурналистика болсын, жалпы журналистика саласы бола берсін, азуын көрсете береді, адуынды бола береді, қауқары өсе береді деген менің сенімім сол. Және осыған менің қатты иланамын деп айтсам болады. Бұл және қазір байқалады. Енді бұл жерде айта кету керек, көп қоғамда қойылатын сауал, оның ішінде маған да көбіне орыс тілді журналистикамен салыстырады. Бұл енді өте қисынсыз салыстыру, өте қисынсыз, орынсыз салғастыру деп айтуға болады. Өйткені енді орыс тілі бұл біз қанша жерден қалай айтсақ та әлемдегі кең тараған тілдердің бірі, Біріккен ұлттар ұйымының 6 тілінің бірі. Сондықтан да енді бұны біз салыстырсақ, өзіміздің деңгейіміздегі, өзіміздің шамамыздағы өзге түркі тілдерімен салыстыруымыз керек деп ойлаймын. Енді ең қатты дамыған бүгінде түркі тілдерінің ішіндегі бұл түрік тілі болса, сол жаңағы түрік тілінің деңгейіне қалай жете аламыз деген сауалды қоюымыз керек сияқты. Енді түрік тілі ол Біріккен ұлттарының тілі емес қой, бірақ кең тараған тілдердің бірі. Сондықтан да біз түркі тілдерімен салыстыруымыз керек. Ал басқа түркі тілдерінің шамасымен салыстырғанда, мен ойлаймын қазір түрік тілі екінші орында, енді халық санының жөнінен олықтанды өзбек тілі ғой. Үшінші орында өзімнің пікірімше мына қазақ тілі тұр деп ойлаймын. Сондықтан да бір байбалам салатындай, даурығатындай ештеңе дәнеңе көріп тұрған жоқпын. Барлық уақыттың еншісінде ішкі миграцияның себептерімен, жалпы сырттан қосылып жатқан қандастарымыздың ұлы көштің арқасында тіліміздің мерейі үстем мәртебесі биіктей береді және қолдану аясы кеңейеді деген менің үмітім де, сенімім де зор. Соған байланысты біздің аудиториямыз, қазақ журналистикасының аудиториясы да кеңейе береді. Аудитория кеңейген сайын нарық заңы, бәсекелестікте көбейеді. Өйткені аудитория көп болған сайын қоғамда түрлі телеарна, түрлі ақпарат құралдары көбейеді ғой. Ал әрбір ақпарат құралы өзінің аудиториясы үшін күреседі, өзінің аудиториясы үшін жаңағы түрлі амал тәсілдерді қолданып, рейтинг үшін айқасады. Сол кезде мінекей бәсекенің көкесін көреміз деп ойлаймын. Сондықтан да қазақ журналистикасының көсегесінің көгеруі ең алдымен бұл мемлекеттік тіліміздің өрісінің кеңеюіне тікелей тәуелді деп айтқым келеді. Атырау арнасының жаңа маусымдағы қандай хабарлармен таныстыра кете аласыз? Басты бағыты қандай арнаның? Жаңа форматтағы хабарлар неге келе ме? Қазақстан телерадио корпорациясына
тиесілі қарамағындағы 14 филиал бар. Әрқайсы өзінің жаңа маусымын бастап кетті. Оның ішінде Ақжайық телеарнасы да өзінің маусымын бастап кетті. Мен әріптестерге тек қана сәттілік, табыс тілеймін. Атырау телеарнасына келетін болсақ, бұл жаңағы жұмыс маған дейін де жемісті жалғасып келе жатқан, мені алдымдағы басшылардың кезінде де жемісті жұмыс жасалған келе жатқан. Бірақ енді әр басшы келгенде өзінің бір ұстанымына байланысты, өзінің мінезіне байланысты, өзінің мына таным түйсігіне байланысты бір жаңашылдық алып келуді ойлайды. Оның ішінде мен де бармын. Енді келген кезде ең алдымен менің көргенім Атырауда мына радионың мүмкіндігі өте мол екен. Бұрыннан келе жатқан 80 жылдық тарихы бар радионың мүмкіндігі көп екенін байқадым, бірақ радио таратқышымыздың үні көмескі екенін байқап, ең алдымен менің жаңағы басшылыққа алған жұмысым бұл радионың тынысын кеңейту, үнін жарқын етіп шығару. Сол шамада жергілікті әйтеуір кәсіпкерлердің жұмысына, еңбегіне, көмегіне жүгініп, осы Атырау радиосының үнін жарқын етіп шығара алдық. Жаңаланған жөндеуден өткен радиостудия аштық. Ол радиомыз жалпы өңірлік радиолар арасында салыстыратын болсақ, 17 сағат тәулігіне хабар тарататын бірден-бір радио Атырау радиосы. Ең бірінші сол радиостудиямыз жөнделіп, жаңаланып, жарқырап іске қосылғанын айта кету керек. Одан кейін радиусы 80 шақырымға дейін қала сыртынан аудандарға дейін тарайтын жаңа радио таратқыш орнаттық. Онда үшінші бұл көздеген мақсатымыз радионың контентін жақсарту, сапасын арттыру деген бағытта жұмыс істедік. Сондықтан енді келген кезде көбірек телеарнадан гөрі осы біздің филиалымызға қарасты, Атырау облыстық филиалына қарасты радионың жұмысына қатты көңіл бөлгенімді жасырмаймын. Енді радионың жұмысын жолға қойғаннан кейін телеарнаның жаңа маусымына да дайындық жасап кеттік. Осы жерде айта кетуім керек, енді бізде барлық бағдарламалар, тележобалар бір-біріне ұқсас, бір-бірін қайталайды. Жаңа нәрсе ойлап табу қиын. Енді телевизияның теориясына сүйенер болсақ, мынау біз енді көбіне Ресейден көшіреміз деп айтады ғой, бізді айыптайды ғой Ресейдің көшірмелері деп. Мен айтар едім, осы телевизияны зерттеген адам ретінде, Ресейдің өзінде екі-ақ қана ойлап табылған формат бар. Бұл «Что, где, когда» бағдарламасы және КВН бағдарламасы. Осы екі ғана формат. Демек, Ресейдің өзі бүкіл әлемдік телеиндустрияның озық жобаларын өздері көшіреді. Оны яғни қазір франшиза деп жүрміз ғой. Сондықтан мына қазақ тележурналистерін, қазақ телевизиясын айыптаудың қажеті жоқ, Ресейдің көшірмелері деп. Ол Ресейде алпауыт мемлекет, медиа нарығы үлкен мемлекет, жарнамасы да өте алпауыт. Олардың да жаңағы мүмкіндіктері көп. Ал бізге келер болсақ, жаңадан велосипед табу, ойлап табу өте қиын. Жаңа тележоба ойлап табу өте қиын. Тіпті мүмкін де емес. Ал біз тек қана форматтың ерекшеліктерін мына дизайнымен, декорациямен, сондай жаңа хабарды беру тәсілімен ғана ерекшелене аламыз. Осы тұрғыда ойлана келе, Атыраудың бір бренді бұл мұнайы болса, тағы бір бренді бұл жайығы. Осы бренді бұл тек қана Атырау өңіріне емес, мына Орал өңіріне, Батыс Қазақстанға тән бренд бұл жағы. Батыс өңіріне тән бренд бұл жайық деп айтуға болады. Ендеше осы жайықтың мүмкіндігін пайдаланып, бірі мұнай болса, екіншісі жаңағы жайығы, сол жайықтың ішіндегі балығы болса, неге жайықты көрсетпеске, соны табиғи декорация ретінде неге пайдаланбасқа деп, ең бірінші келгенде ойым осы, мына жайықтағы жүзесу деген хабарды аштық. Бұл жерде енді жайықта жүріп жатқан түрлі катер, кемелер, қайық бар. Сол қайықтың үстінде, катердің үстінде емен жарқын әңгіме. Дәл осылайша мінекей келіп жатқан меймандар бар, Атырауға қонақтар бар, соларды жаңағы әншісі болса, мен сені сағындым ғой Ақжайығым деп домбырамен ән айтқызып, немесе Илья ағамыз болса, еділмен жайығын тартқызып, сондай жайық туралы әңгіме болады.
бір жағы жайық туралы әңгіме, бір жағы жайықтың әнін айтқызамыз, жайықтың табиғатын паш етеміз дейсіз. Екінші мәселе бұл жайықтың бүкіл адамзатқа тән мәселесі, түйткілі бұл жайықтың арнасының тарылып бара жатқанын осы бағдарламада сөз болады. Яғни жайықты көрсете отырып, жайықтың түйткілін айта отырып, әрі жайықтың жырын жырлау. Табиғи фон жайық, маңайы сол ұшып жатқан шағала біздің табиғи эффектілеріміз, арнайы эффектілеріміз, интершум дейді ғой телевизия тілінде. Сол шағаланың үнімен, арасында қаз үйректің үнімен арнайы эффектілерді жасап, табиғи фон осы жайықты пайдалана отырып, жайықтағы жүзесуді жасадық. Енді бұл жерде де сұхбат форматы, бір жаңадан формат ойлап тапқан ештеңеміз жоқ. Өзгерген, тек қана өзіңіз көріп отырсыз. Бұл табиғи декорация. Енді одан кейін жаңағы радиоға қатысты айтар болсам, сол жаңаланған радио студиямызда мысалы эфирде 102 FM деген хабар шығардық. Ол хабардың басты ерекшелігі, бұл хабар әрі радио тыңдарманға да, әрі көрерменге де бірдей тарайды. Яғни радиоға тарап жатқан жаңағы сұхбат арнадан да көрсетіліп жатады. Яғни бұл радио студия әрі біздің бір декорациямыз сияқты, кәдімгі телестудия есебінде де пайдаланып отырмыз. Эфирде 102 FM деген аты да сол, эфирде деген сөзі, яғни телеэфирді меңзеп тұрса, ал 102 FM деген радионы меңзеп тұр. Осы 102 FM хабары да қазір көрерменнің жүрегінен орын алып, кеңінен осындай бір көзайым хабарға айналды десек болады. Аптасына 3 рет, кәдімгі кешкісін сағат 6 мен 7-нің аралығында эфирге де, әуе толқынына да тарап жатыр. Неге 6 мен 7-нің аралығы десек, енді бұл ең алдымен радио бағдарлама болғаннан кейін 6 мен 7-нің аралығында жаңағы жүргізушілер, көліктегі жүргізушілер жаңағы кептелісте тұрғанда бір ләззат алып осы біздің бағдарламамызды тыңдаса екен деген ойымыз болды. Неғұрлым көп аудиторияны қамтуды көздедік, осы мақсатымызға жеткен сияқтымыз. Ерекше айтып кететін бағдарламалардың бірі Батыс көрген деген бағдарлама. Атырауда енді өзіңіз білесіз, Астана мен Алматы сияқты мұнда шетелдік азаматтар өте көп. Осы шетелдегі азаматтардың еліміз туралы, жалпы Батыс өңірі туралы, жалпы Атырау туралы, Атырау қаласы, Атырау өңірі туралы пікірін, көзқарасын білу. Енді сырт көз сыншы дейді ғой, кемшілігіміз болса айтып, жақсылығымыз болса оны да айтып, жалпы біз қай тұстан кемшін түсіп жатырмыз, озар тұсымыз қайсысы, нені әлі жетілдіру керек деген сияқты мәселені солардан сұрап отырмыз, айтып отырмыз. Және олардың көбінің арасында мына қазақтың мәдениетіне, салт дәстүріне, жалпы діліне, тіліне деген көзқарастары ерекше азаматтар өте көп. Қазақ тілінде кәдімгі екінші ана тіліндей еркін сөйлейтін азаматтар да көп. Солардың жаңағы қазақша сөйлегендерін көрсете арқылы, мінекей, егер адам жігері болса, адам алдына мақсат қойса, қазақ тілін ана тілі сияқты еркін меңгеріп алуына мүмкіндік бар деген ойды меңзедік. Енді өзіңіз білесіз, жасыратын жоқ, елімізде әлі күнге дейін қырық сылтауы таусылмайтын азаматтар көп. Тілімізге келгенде, қазақ тілін үйрететін әдістемелер жоқ, тілдік жаңағы оқулықтар жоқ, курстар жоқ деп сылтауы таусылмайтын азаматтар көп. Ал мына шетелдік азаматтар жарқын үлгісі. Елшіліктің қызметкері болсын, немесе шетелден келіп жатқан азаматтар болсын, қазақ тілімізде еркін сөйлеп отыр. Бұл феноменді қалай түсіндіруге болады? Сонда қалай? Өз елінде тұрып, өз тілін білмейтіндер бар. Олар қалай үйренді деген сияқты? Олар қалай үйренді. Сондықтан бұл жаңағыдай сылтаулар тек қана сылтау екен, тек қана әйтеуір жаңағы жалқаудың ертеңі бітпестің ғана әңгімесі екенін біз осы шетелдіктер арқылы түсіндіргіміз келді, ұқтырғымыз келді. Енді әрине кез келген жоба басталған кезде түрлі кертартпа пікірлерде болады. Ол шетелдіктер сол бір қазақ тіліне, қазақ жұртына жан ашығаннан үйреніп жүр деймісің. Әйтеуір нан табудың, әйтеуір бір
күнкөрістің амалы ғой, олар қазаққа жағынудың амалы деп бола берсін. Бірақ неге біз соларды өз еліміздің мүддесіне, біздің мемлекетіміздің пайдасына ой тастау үшін, қоғамға ой тастау үшін неге пайдаланбаймыз? Әр нәрседен бір тиімді тұстарын теріп алуға болады. Өзімізге тиімді, өзімізге пайдалы болса, неге алмасқа деген оймен осы бағдарламаны жалғастырып отырмыз. Одан кейін енді айтатын жаңалық, мына осы біздің кейіпкер деген бізде Атырауға келіп жатқан қонақтарды біз студияда жазып аламыз. Сол студияда жазып алған қонақтарды, мына сұхбатын, қонақтардың сұхбатын газеттік нұсқасын шығардық. Мұндағы басты мақсат енді телеарнадағы сұхбатты біреу көреді, біреу көрмей қалады. Мысалы, ол ертең бір рет қайталаудан өтеді да, үшінші рет ол үшінші мәрте көрсетілмей қалуы мүмкін. Небір қандай бір асыл сөздер, пайымды ойлар, тұжырымдар, ой тастайтын, қоғамға қозғау салатын пікірлер айтылып жатыр. Неге осы құндылықты біз пайдаланбаймыз деген оймен сол сұхбаттардың барлығын жинап, қағазға түсіріп, Атырау облыстық қоғамдық саяси Атырау деген газет бар. Сол аттас газетке біз осы сұхбаттардың жаңағы газеттік нұсқасын шығаруды мінекей 2 айдан аса жүргізіп жатырмыз. Өте табысты жүріп жатыр. Бұл тек қана осындай бағдарламалармен ғана емес, күнделікті мына телеарнаның күйбең жұмысында көрініп тұрады. Мәңгілік Абай деген бізде бағдарлама аралық хабар дейміз. Бізде бірақ ол 5 минуттан емес, 10 минуттан Абайдың 175 жылдық мерейтойына байланысты Мәңгілік Абай деген хабарымызды шығарып отырмыз. Оның форматы енді Абайдың өлеңдерін түрлі жастағы, түрлі жас ерекшелігіндегі азаматтар айтады. Біз осы бағдарламада эстафета форматында жасадық. Жақсы, батыс көрген дегеннен шығады. Сіз жаңа батыстан елге келгендердің біздің тілді үйренуге деген өздерінің ықыластарын көрсететін бағдарлама дедіңіз, иә? Жалпы біздің еліміздегі, керісінше батысқа барып келген қазақ жастары біздің еліміздің мәдениетіне, ғылымына, іліміне қаншалықты серпіліс әкелді деп ойлайсыз? Ол серпіліс әлбетте міндетті түрде болады. Мен жаңағы айтып жатырмын ғой, бұл бір кейде мынада қоғамда мынадай сауалдар қойылып жатады. Сонда шетелде оқу арқылы өз еліміздегі жоғары білімді тәрк етуіміз емес пе, жоққа шығаруымыз емес пе деген сияқты ойлар айтылып жатады. Мен бұл пікірмен мүлде келіспеймін, мүлде қарсымын, және оған негіз жоқ екенін айтқым келеді. Дамыған Американың өзінде, мысалы, Американың азаматтары тек Американың өзінде емес, түрлі әлемнің шартарабына барып оқып жатады. Жапонияда болсын, Кореяда болсын, Қытайға болсын, Еуропаға барсын болып оқып жатады. Мен бұны былай түсіндірген болатын ем, егер өз елімізде оқыған азаматтар, ол да жақсы, бірақ біз өз қазанымызда өзіміз қайнаймыз ғой. Ал шетелде оқудың ең үлкен пайдасы бұл түрлі мәдениеттерді көру, түрлі мына құндылықтармен бетпе-бет келу. Өз еліңнің жақсылығы қайсы, жаңағы айтқан кемшілігі қайсы, осал тұсы қайсы, ерекшелігі қайсы, ел алдында көрсететін құндылығымыз қайсы екенінің бағасын білу. Біз өз ішімізде жүрсек, өзіміздің артықшылықтарымызды бағалай біле бермеуіміз мүмкін. Нақты мысал ретінде айтар болсам, енді өзім оқыған Англияда ағылшындар жалпы индивидуалистер, яғни жекелікті өте қатты қалайтын халық. Мына арал ұлты деп айтады. Британ аралдарында өмір сүріп жатыр ғой. Бұларда бір Робинзон Крузоның синдромы бар. Робинзон Крузо аралда жеке дара өмір сүрді ғой. 28 жыл. Сол сияқты ағылшындарда өмір бақи Британ аралдарында өмір сүріп, бір индивидуалистік басым. Біз көпшілікті, кеңшілікті, қонақ жайлықты қалап тұрамыз. Сол Англияда тұрған кезде, мысалы, өзіміздің 2 жыл бойы тұрған көршілеріміз, мысалы, бір үйіне шақырған жоқ.
біз енді жаңадан қоныс тепкен азаматқа ерулік беретін кең қолтық қонақжай халықтың өкіліміз ғой, ұлтынамыз. Енді біз әлбетте оны біз қатты күткендіктен емес, бірақ соны бір ерекше байқағандықтан айтып отырмыз. Қайта біз өзіміз сол көршілерімізді болсын, балаларымның жаңағы сыныптастарының ата-анасын үйімізге шақырып, қазақы дәмнен ауыз тигіздік. Бірақ осы қонақжайлық мәселесі екі жақты болған жоқ. Өзің шақырғаннан кейін өзің де күтесің ғой. Қазір бізді де шақырып қалатын шығар деп. Жоқ, ондай шақыруды біз көрмедік, сезбедік. Сондықтан осы біздің кейде қатты қонақжай болуға болмайды деген пікірлерді де естіп қаламыз. Бірақ мен айтам, бұл біздің құндылығымыз. Өйткені дастархан, қазақтың дәмі, бұл кез келген шытылған қабақты жазып жіберетін өте бір психологиялық тәсіл. Дастарханға отырған, шай ішкен, бауырсақтан ауыз тиген адам бұл әлбетте бір күйзеліп тұрған болса, бір нәрсенің жетегінде уайымдап тұрған болса, қатты қысылып тұрған болса, бірден көңіл сарайы ашылып, жақсы сөз айтып, жақсы пікір білдіріп, өзде жақсы лебіз естіп, бірден сондай бір жақсы күйге түседі. Өзінің пікірлерінің алдында бір негативті болып келген пікірлерін өзгертеді. Сондықтан мына қазақтың дастарханы бұл кез келген негативті жуып шаятын орын. Қазақтың дастарханы кез келген бір кертартпа мінездердің шытылған қабақты жазып жіберетін мекен. Сондықтан бұл қазақтың дастарханы бұл үлкен құндылық. Осындай мінекей құндылықтарды көресің. Бұл енді жақсы жағынан. Екінші жағынан бұл кемшіліктерімізді де көресің. Қандай кемшілігін байқадыңыз? Надежда ханым, енді бұл кемшілік деп айтқанда да бұл біздің кең қолтық, кең пейілділік, мына қонақжайлық себептерімізбен түсіндіріледі. Мысалы, өзгенің уақытын бағаламау. Біреудің уақытын алып отырмын ау. Ол қазір мысалы қолы бос болса да ойы бос емес шығар. Мен оны мазалап қоямын ау деген біздің халқымызға кей тұстары қаперіне де кіріп шықпауы мүмкін. Баса көктеп кіре саламыз. Кез келген жерде жаңағы телефон соғып өзіміздің шаруамызды артып қоямыз. Мысалы, енді ағылшындарда бір байқаған бұл құндылық осы жағынан алғанда бір көп тұстары бізден қайта алға кеткен ба деймін. Бұл уақытты бағалау. Мына appointment деген нәрсе осы ағылшындарда қатты дамып кеткен. Appointment деген уақытты белгілеу. Мысалы, сіз университетте ұза жарып, сонадайдан көрінген оқытушыңызға барып, менде мынандай мәселе бар еді деп тоқтатып қалып, қойып, тапа-тал түсте көшенің бойында сұрай алмайсыз. Өзіңіздің шаруаңызды айта алмайсыз. Айтады, кешіріңіз, сіздің жұма күні, бейсенбі күні белгіленген уақытыңыз бар. Сіз сол уақытыңызды алдын ала белгілеп, сол уақытта келіп, сол шаруаңызды маған айтыңыз. Ал мен қазір басқа шаруамен айналысып отырмын. Бәрін сырып қойып, сіздің шаруаңызбен айналыса алмаймын деген жауапты естіп алғашында таң қалдық. Одан кейін ренжідік. Одан кейін жағы бізге салғырт қарап жатыр ма деген сияқты ой пайда болды. Бірақ кейіннен түсіндік, бұл біреудің уақытын бағалау, біреудің уақытынан ұстамау. Ол мысалы, дәл сіз сияқты бір студенттің шаруасымен жүруі мүмкін. Ал сіз оны тоқтатып қоясыз да, өзіңіздің шаруаңызды айтып, басын қатырып қойдыңыз. Содан кейін барып, не шығады? Енді қатты айтсақ та халқымыз ренжімес, мына кешігу деген содан басталады. Өйткені біз өте ақкөңіл халықпыз, өте кеңпейіл халықпыз. Біреудің шаруасына жүгіре береміз. Содан барып тойға да кешігеміз, ойға да кешігеміз. Өзімізге кесіріміз тиіп жатады. Өзімізге кесірі тиіп жатады. Мекемеге жиналысқа да кешігеміз, жұмысқа да кешігеміз. Өйткені біз біреудің шаруасына жүгіргішпіз. Біреудің шаруасына тиянақты болу үшін, ұқыпты болу үшін, ең алдымен уақытты бағалау, уақытты тиімді пайдалану жағын қатты меңгеруіміз керек қой.
осы жағына қатты көңіл бөлуіміз керек қой. Енді қазір көп айтылады, енді мына жеке дара тұлғалықты дамытатын тренингтерде жиі айтылып жатады. Бұл жаңағы тайм менеджмент мәселесі. Яғни уақытыңды тиімді басқару. Осы тайм менеджмент мәселесі мына батыста өзім оқыған Англияда қатты жолға қойылған байқадым. Осы жағы бізге өте үйрену керек тұстары көп. Үйренетін тұстары көп деп айтар едім. Рахмет. Қанат мырза, бізді тамашалап отырған Ақжайық арнасының көрермендеріне қандай тілек айтасыз? Надежда ханым, ең алдымен осы ашық әңгіме хабарына мені елеп ескеріп шақырғаныңызға және телеарнаның басшысы Асақамызға, біздің телевизияның майталманы ардагеріне көп дұғай сәлем айтам. Ақжайық телеарнасының даусы жарқын шыға берсін, көрермені көбейе берсін, жақсаты шыға берсін, тұшымды ойлар, көзайым бағдарламалары көп болсын. Осы Ақжайықтың үні, бүкіл Ақжайықтың жаңағы даусы Отау ТВ арқылы, кабельді желісі арқылы, болмаса мынау сайттарыңыз бар ғой, сол сайттарыңыз арқылы бүкіл әлемге шығып жатыр. Сайтты мысалы әлемнің әр қиырынан көруге болады ғой. Сондықтан аймақтық арна, облыстық арна деп айтуға аузым бармайды. Ақжайық арнасын бүгінде республика түгіл, алыс жақын жердегі бүкіл шетелдегі біздің ағайындар да барлығы көз тігіп қарап отыр. Сондықтан да осы Ақжайық арнасының айтары таусылмасын деген тілек бар. Аумин, рахмет. Уақытыңызды бөліп, сұхбат бергеніңізге ризашылығымызды білдіреміз. Сіздердің де көрерменіңіз көп болсын. Неке қымбатты көрермен, осымен бүгінгі ашық әңгіме хабары аяқталды. Арнада дидарласқанша дін аман болыңыздар ағайын.